Хабарымызды тікелей эфирде жалғастырамыз. Эфирде Мақпала Субайқызы, армысыздар. Қарағандыда 3 үйдің тұрғындары эвакуацияланды. Электр сымдарына су тиіп, өрт шығу қаупі туындаған. Мәлім болғандай, Университетская көшесіндегі 3 қабатты тұрғын үйлерді су басты. Сол себепті үйлер уақытша электр тоғынан ажыратылған. Ал 36 пәтердің тұрғындарына қауіпсіз жерге баруға кеңес берілді. Қалалық әкімдіктен хабарланғандай, тұрғындардың дені туған-туыстың үйін паналаса, 15 адам қонақ үйге орналастырылған. Қазіргі таңда жертөлеге жиналған суды сору жұмыстары жүргізіліп жатыр. Еліміздегі дәріханаларда инсулин тапшылығы байқалады. Қант диабетіне шалдыққандар дәріні қара нарықтан қымбат бағаға сатып алуға мәжбүр. Дәрі тапшылығы немен байланысты? Препараттар қашан қол жетінді болады? Тілшіміз анықтап көрді. Қазақстанда қант диабетіне шалдыққандар инсулинді кепілдендірілген медициналық көмек аясында тегін алады. Бірақ емханаларда берілетін дәрі бәріне бірдей келе бермейді. Бұған дәрінің құрамы себеп болуы мүмкін дейді мамандар. Мысалы, 2019 жылы осы емханаларда берілетін оригинал препараттарды биосимилярларға алмастырған. Сондықтан кей науқастар инсулинді өз қаражатына сатып алатын болған. Осындай жағдайға тап болғандардың бірі оралдық Александр Черченко. Жыл басында ол инсулинді 19 000 теңгеге сатып алған. Бірақ соңғы бірнеше апта бойы Александр өмірлік маңызы бар дәрісін таппай әлек. Оның айтуынша, қала дәріханаларында бұл препарат жоқ. Қазір дәріханаларда инсулин атап айтқанда лантус жоқ. Енді инсулинді тек қара нарықта сатып алуға болады. Емханалар мен ауруханалардың өздері бұл дәрімен қамтамасыз етпейді. Жағдайымыз қиын. Мысалы, маған 5 шприц 2,5 айға жетеді. Бір дәрі негізінен 2 аптаға есептелген. Қазір біз лантусқа Алматыдан тапсырыс бердік. Қолымызда 3 пакет дәрі қалды. Енді осы Алматыда жіберетін препаратты күтеміз. Бір инсулинді екіншісіне ауыстыру үшін ауруханаға бір ай жатып шығу керек. Ол тек стационарлық жағдайда ғана жасалады. Бірақ диабетиктердің барлығы бірдей тәуекелге бармайды. Өйткені дәріні ауыстыру олар үшін күрделі процесс. Осы орайда диабетиктер қауымдастығы оригинал дәрілерді арзан биосимилярларға ауыстыруға бірнеше жыл бұрын қарсы шыққан. Дегенмен олар Олардың пікіріне ешкім құлақ аспапты. Основной вопросом оказался вопрос цены. Негізгі мәселе бағада еді. Биосимиляр арзан және бұл шешуші рөл атқарды. Бұл қоғамда дау тудырған рас. Сол кезде СК фармация басшылығымен оригинал дәрілерді биосимилярға ауыстыру заңнамадағы нормаларға сайма, этикалық нормаларға келеменде біраз дауластық. Бірақ соған қарамастан дәл осы биосимулятор инсулин сатып алынды. Сол кезден бастап лантусты сатып алуды ресми түрде тоқтатты. Ұйым басшысының айтуынша, дәріханаларда лантус таба алмай жүрген пациенттер қауымдастыққа жүгінген. Болжам бойынша бұған Ресейдегі дәрі тапшылығы себеп болуы мүмкін. Көрші елде қазірдің өзінде 80-ге жуық дәрілік препараттардың жетіспеушілігі байқалады. Оның ішінде инсулин де бар. Алайда денсаулық сақтау министрі Ажар Хиният бұл мәселені жоққа шығарды. Қант диабетімен ауыратын барлық пациенттер тек бюджет есебінен дәрімен қамтамасыз етіледі. Дәріханаларда ешкім инсулин сатып алмайды. Себебі барлық пациенттер диспансерлік есепте тұр және олар бюджет есебінен емханалар арқылы инсулин алады. Материал дайындау барысында біз бірнеше дәріханаға, соның ішінде негізінен инсулин сататын жерлерге хабарластық. Бірақ олардың ешқайсында лантус препараты болмады. Здравствуйте. У вас есть препарат лантус? Это нету вообще по Казахстану, девушка. Другие инсулины есть? Если наша аптека в основном торгует инсулинами, представьте, если нет вообще на фирмах ни одного инсулина, что делать? Денсаулық сақтау министрінен мардымды жауап ала алмағандықтан біз еліміздің фармацевтикалық қызметті қолдау және дамыту қауымдастығына жүгіндік. Олар дәрі сәуірдің екінші жартысында әкелінуі мүмкін деп хабарлады. Қазіргі уақытта мемлекет қант диабеті бар амбулаториялық пациенттерді Қарағанды фармацевтикалық кешені өндіретін сауда атауы Ринглар инсулин препаратымен қамтамасыз етеді. Дегенмен бөлшек саудада оригинал инсулин лантус препаратына сұраныс бар екенін көріп отырмыз. Аталмыш тауар тапшылығы сақтандыру қорларын қолдау және жоспарлаудағы қиындықтармен байланысты. Бірақ өндіруші лантус препаратының дәріханаларда биыл сәуір айының екінші жартысында пайда болатынын растады. Дәріханалардағы пациенттерді тауармен үздіксіз қамтамасыз ету үшін біз 2023 жылдан бастап бірыңғай төлем жүйесі енгізілгенін күтеміз. Бұл өндірушілер мен дистрибьюторларға дәрі-дәрмектерді жеткізуді алдын ала жоспарлауға мүмкіндік береді.
Еске салайық, наурыздың соңында денсаулық сақтау министрлігі дәрі-дәрмек экспортына жарты жылға уақытша шектеу енгізді. Ведомство дәрі тапшылығы жақын арада шешіледі деген үмітте. Ғазиза Мұхамеджанова, Гүлнар Ерманова, хабар 24. Қазақстан нарығы шетелдік кәсіпкерлер үшін тартымдылығын жоғалтқан жоқ. Мұнда қаржы салып кәсіп ашатындар қатары қайта көбейіп келеді. Мәселен, былтыр шет мемлекеттен 23,7 миллиард доллар тікелей инвестиция тартылды. Биыл да осы бағытқа басымдық беріліп, отандық өндірісті арттырмақ. Осы және өзге де іскерлік ақпаратты әріптесім Талғатбек Әбдіғожа таныстырады. Армысыздар, Қазақстан жылына 38,4 миллиард долларға тауар импорттайды. Оның басым бөлігі машина жасау, химия өнеркәсібі, қара және түсті металл, жеңіл өнеркәсіп өнімдері мен құрылыс материалдарының үлесінде. Үкімет осы заттарды елде өндіруге басымдық бермек. Ол үшін жалпы құны 20 триллион теңге болатын 700-ден астам жобаның тізімі жасалды. Олардың міндетті түрде іске асыру үшін министрлік тарапынан әр қайсына бір адамнан бекітіледі. Сондай-ақ, индустрия және инфрақұрылымдық даму министрлігі осы бағытта өндіріс ашқан кәсіпкерлерді ынталандырып, қаржылай қолдауға ниетті. Жазда арнайы бағдарлама іске қоспақ. Оның аясында өңдеу саласында іс бастаған шағын және орта бизнеске 3-7% аралығында жеңілдікпен несие беру қарастырылған. Аяқ киімді таңбалау уақыты кейінге шегерілді. Сәуір басталғалы елде арнайы белгі соғылмаған аяқ киімді сатуға тыйым салынған еді, алайда оған жергілікті кәсіпкерлер дайын болмай шықты. Енді таңбалау жүйесі келер жылдың 1 сәуірінде іске қосылады. Айта кету керек, 1 наурыздан бастап таңбалауды жүзеге асыратын оператор шағын және орта бизнесті қолдау мақсатында аяқ киімді тегін таңбалауға мүмкіндік беріп отыр. Өтініштер 1 маусымға дейін қабылданады. Еуразиялық экономикалық одақ елдері 2019 жылдың 1 наурызынан бері тауарды таңбалау туралы келісімге келді. Бұл өнімнің одаққа мүше мемлекеттерде еркін қозғалуына жағдай жасайды. Қазақстан киім-кешекпен өзін қамтып қана қоймай, шетелге экспорттауға мүмкіндігі бар. Бірақ осыны пайдалануға өндірістің тұралап қалуы тұсау болып тұр. Индустрия және инфрақұрылымдық даму министрлігі мәселені шешуге білек сыбана кіріскен, 2025 жылға дейін мақта, жүн, терінің өндірісін дамытуға ниетті. Ақұлпаны толық елде өңдейміз деген меже бар. Мата, жіп, тоқма бұйымдарын шығаратын 7 жоба жүзеге асырылмақ. Жүн түтетін 3 фабрика салынып, экспорт көлемін 10 миллион ақш долларына жеткізбек. Теріні өзімізде өндірсек, 3,6 миллиард теңгенің импорттық өнімін алмастыруға болар еді. Министрліктің мәліметі бойынша қазір елдегі жеңіл өнеркәсіп орындары тек тапсырыс бойынша жұмыс істейді, ашық бәсекеге құлықты емес, сондықтан жыл сайын нарыққа 8 миллиард теңгеге тауар импортталады екен. У нас, к сожалению, сейчас легкая промышленность. Отандық жеңіл өнеркәсіп кәсіпорындары мемлекеттік тапсырысқа ғана арқа сүйейтінін байқадық. Оларды коммерциялық сегментке бағыттау қажет. Бұл мәселені шешу үшін көршілес елдердің жеңіл өнеркәсіп компанияларымен келіссөздер жүргізілді. Қазірдің өзінде кейбір ірі инвесторлар өз жобаларын елімізде іске асырып, Ресей Федерациясына экспортқа бағыттауға мүдделі болып отыр. Шетелден инвестиция тарту көрсеткіші бойынша Қазақстан пандемияға дейінгі деңгейге жетті. Ұлттық банктің мәліметіне қарағанда былтыр елге өзге мемлекеттерден 23,7 миллиард доллар тікелей инвестиция құйылды. Бұл 2020 жылғы көрсеткіштен 37% көп. Қазақстан нарығына қызығушылық білдірген мемлекеттердің көш басында Нидерланд, АҚШ және Швейцария тұр. Алғашқысы бір жылда 6,197 миллиард доллар құйған. Ал АҚШ 2,8, Швейцария 2,165 миллиард доллар жұмсапты. Бестікке Ресей мен Қытай кіреді. Инвесторлар негізінен өңдеу өнеркәсібі саласына қаржы құйған, биыл Қазақстан шетелдік кәсіпкерлердің қызығушылығын арттыру үшін 2025 жылға дейінгі жаңа инвестициялық саясат тұжырымдамасын әзірлеп жатыр. Өзбекстанның орталық банкі базалық ставканы 300 пунктке көтерді. Яғни 14%-тен 17%-ге жеткізді. Бұл соңғы 17 жыл ішіндегі ең жоғарғы көрсеткіш болып отыр. Осы арқылы ала тақиялы ағайын елдегі инфляцияның өсімін тежеп, ұлттық валютасындағы депозиттерді сақтап қалуға ниетті. Мәліметтерге қарағанда, наурыздың ортасынан бері өзбек сомының
АКШ долларына шаққандағы құны 6,8%-ке төмендеген. Былтырмен салыстырғанда 2 есе жоғары. Өткен бір жылда сом долларға шаққанда 3,5%-тей ғана арзандаған. Бүгінде төл валютасын тұрақтандыру үшін Өзбекстан ұлттық банкі интервенция жасап жатыр, алайда бұл мақсатқа қанша қаржы жұмсалғаны әзірге жарияланбады. Бүгін айтарым осы, сау болыңыздар. Хабарымызды жалғастырамыз. Еурокомиссия Мәскеуге 5-ші рет санкция салды. Жаңа шектеулер бойынша Кремльден жылына 4 миллиард еуроға көмір сатып алуға және Ресей кемелерін кәрі құрлықтағы теңіз айлақтарына кіргізуге шектеу қойылды. Бұдан басқа ресейлік ВТБ мен тағы 3 ірі банктен транзакция қабылдауға және Мәскеуге 10 миллиард еуроға компьютерлер, көліктер мен транспорт құрал жабдығын экспорттауға тыйым салынды. Сондай-ақ Ресейден жалпы құны 5,5 миллиард еуроны құрайтын тауарлар импортының жолы кесілді. Олардың арасында ағаш пен теңіз өнімдері, цемент пен спирттік ішімдіктер бар. Брюссель қазір Ресей мұнайын тасымалдауға да тыйым салу жағын қарастырып жатқанын жеткізді. And limited the Kremlin's political and economic options. Бұған дейін Еуроодақ 4 рет салған санкциялар легі Кремльдің саяси және экономикалық мүмкіндіктерін қатты шектеді. Зардабын көзіміз көріп отыр. Соңғы оқиғаларға сәйкес қысымды тағы күшейтіп жатырмыз. Ресей экономикасын құлдыратуға бағытталған санкциялар салынған сайын қатаң болып барады. Ақшта өткен Украинадағы ахуалға байланысты Біріккен ұлттар ұйымының қауіпсіздік кеңесінің отырысына Владимир Зеленский онлайн қатысты. Ұйымның қауіпсіздік кеңесіне алғаш рет видео үндеу жолдаған Зеленский Ресейді өз әрекеті үшін қатаң жауапқа тартып Біріккен ұлттар ұйымын реформалауды ұсынды. Її немає. Хоча і є Рада безпеки. Біріккен ұлттар ұйымы кепіл берген қауіпсіздік қайда? Ұйым бейбіт өмірді қамтамасыз ету үшін құрылған жоқ па? Басқыншыларды бейбітшілікке шақыру бекер іс. Бұлай жалғаса берсе, әр мемлекет өз қауіпсіздігін сақтау үшін халықаралық құқық пен институттарға емес, қаруына ғана сенетін болады. Қазір бізге ұйымның нақты және нық қадамы қажет. Біріккен ұлттар ұйымының Ресейді өз құрамынан шығарған жөн. Не болмаса, бұл ұйым тарқауы керек. Бүгінде Украинада Ресей тарапынан екінші дүниежүзілік соғыстан кейін болмаған әскери қылмыстар жасалып жатыр. Кездесуде Зеленский Ресей тарапына қатысты бірнеше айып тағып, бұл үшін Мәскеуді қатаң жазалау керектігін алға тартты. Бұған Ресейдің Біріккен ұлттар ұйымындағы елшісі Василий Небензия бұл айыптарды жоққа шығарып, Буча қаласындағы қатыгездікке Мәскеудің қатысы барына еш дәлел жоқ екенін айтты. Мы прекрасно понимаем, что вы делаете, разыгрывая украинскую... Батыс елдері Ресейге қарсы арандатушылық әрекетті мықтап қолға алғандарын біз жақсы түсініп отырмыз. Алдағы уақытта Ресей әскерін беделін түсіріп, оларды адам өлтіруші, жәбірлеуші ретінде көрсету үшін түрлі әрекеттер әлі де орын алатын көрінеді. Бұған Бучадағы оқиға дәлел. Қазір заманауи технологияның көмегімен кез келген видео жасап шығаруға болатынын білеміз. Кәрі құрлықтың бірнеше мемлекеті ресейлік дипломаттарды өз елдерінен шығарады. Атап айтқанда, Эстония жақын арада Нарва қаласында орналасқан Ресейдің бас консулдығын жаппақ. Литвада дәл осындай шешім қабылдады. Бұдан бөлек Ресейдің Еуроодақтағы өкілдігінің бірқатар жоғары лауазымды қызметкері нон-гранта тұлғалар деп жарияланды. Өз кезегінде Италияда ондаған дипломатты елден шығаратынын жеткізді. Бұған дейін Германия, Дания мен Франция үкіметтері де осындай шара қабылдайтынын хабарлаған болатын. Алматы іргесіндегі Қотыр бұлағы өзенін қоқыс басып жатыр. Өзен арнасы тұрмыстық күл қоқысқа толып кеткен. Жыл сайын сәуір айында ғана жасалатын сенбіліктердің нәтижесі шамалы. Сұрақсы сол қоғамдық монша салған кәсіпкерлер лас суды өзенге ағызып отырған. Қотыр бұлағы өзені Тұзды бастау мен Бесағаш ауылдарының дәл ортасында ағып жатыр. Өзеннің қос жағалауындағы жағдай жабырқаулы, айнала күл қоқысқа толы. Ал суда тіпті ит мысықтың өлексесі де жатады. Өзеннің осы мүшкіл халіне қарап, табиғатқа ешкімнің жаны ашымай ма дерсің. Жергілікті тұрғындар әкімдік арнайы мәжбүрлеп сенбілікке шығармаса, өз беттерінше өзен суын қоқыстан тазалауға құлықсыз. Қос ауылдың ортасымен өтетін өзенде не жоқ? Ескі дөңгелек, кішін айнек, бөтелке құтылар мен малдың жүн терісі де жатыр. Бұны нағыз экологиялық апат деуге болады.
Сонда өзенің тазалығына кім жауапты? Әкімшілік деп ойлаймын мен, әкімшілік. Басқа кім тазалайды? Сенбіліктер шығарып тұрады, халық арасында тазалап тұрамыз өзіміз. Мына Қотырбұлақ деген шіркін бір берекелі не су арнасы еді ғой. Енді өзен деп айтуға толтыр келмейді, бірақ қазір арық сияқты болып қалды енді. Мына тобықтан аспайды. Бесағаштағы санитарлық тазалау айлығы 2-7 бұрын басталған. Сол кезде өзен арнасынан 400 қап қоқыс шығарылыпты. Егер адамдардың мәдениеті жоғары болса, табиғат дәл осылай ластанбайды ғой дейді ауыл әкімі. Жол шыбайды, мусорларын тастайды, оның бәрі ағып бізге келеді. Бүгін таңда енді біз 3 километрден астам Алатауский трассадан бері қарай нені тазалап келдік, Қотырбұлақ өзенін, мына көпірге дейін жеттік. Енді алдымыздағы сенбілікте ары қарай қол қалып жұмыс жасаймыз. Бесағашта аумағы ат шаптырым жерді алып жатқан демалыс кешені бар. Кешенде бірнеше монша орналасқан. Олар орталық кәріз жүйесіне қосылмаған. Иесі моншаның жуынды суы жиналатын құдық толып қалғандықтан лас суды өзенге ағызады. Сөйтіп санитарлық талапты бұзып қана қоймай, табиғатқа опасыздық жасайды. Оның бұл әрекеті әшкере болып, көршілер әкімдікке арызданады. Ауыл әкімі жағдайды санитарлық эпидемиологиялық қызмет пен облыстық экология департаментіне хабарлайды. Мы здесь люди новые. Біз бұл нысанды жақында ғана жалға алғандықтан осындай проблеманың бар екенін білген жоқпыз. Құбыр моншадан шығып жатыр деп ойламадық, бірақ тексерістен кейін ол бізге тиесілі болып шықты. Бұған дейін айына 2 рет 25 текше метр жуынды су сорып алатынбыз. Құбыр аузын бекіттік. Осы оқиғаға қатысты Алматы облыстық экология департаменті кәсіпкерге айыппұл салды. Алайда кәсібін уақытша тоқтату жөнінде қатаң шара қолданылмай отыр. Жалпы Алматының жанындағы қай өзенді алсаңыз да санитарлық жағдайы бір-біріне ұқсас келеді. Тұрғындар қоқыс тастау әдетінен арылмайынша өзен су тазарып, қоршаған орта жақсармайтыны анық. Алмас Садуақас, Нұрдәулет Жақсыбаев, Хабар 24, Алматы облысы. Хабарымызды жалғастырамыз. Павлодарда тарихи нысандардың қатары сиреп барады. Соңғы жылдары сүріліп кеткен көне ғимараттардың орнын жаңа тұрғын үй кешендері басты. Ескі үйлер мемлекет қорғауына алынбай қараусыз қалған. Тілшіміз толықтырады. Павлодар дәл осындай келбетте революцияны қарсы алған. Ертіс бойындағы шаһар ол кезде ірі сауда орталығы болыпты. 1901 жылғы алапат өрт ағаштан салынған үйлерді күлге айналдырады. Тілсіз жаудан 450 сәулетті нысан жойылды. Тек бір ғана тастан қаланған сауда үйі бүтін қалыпты. Ғимаратты аман алып қалу үшін тұрғындар толықтай киіз жапқан. Қазір мұнда музей орын тепкен. Павлодардың ескі қала талып кеткен бөлігінде әлі күнге дейін көнеден қалған сәулеттік ғимараттарды кездестіруге болады. Бір өкініштісі, көптеген ағаш пен тастан қаланған құрылыстардың қабырғасы күйреп, іргесі сөгіле бастаған. Кейбірі бұзылып та кетті. Солардың бірі ағайынды Кожевниковтардың шаштаразы орналасқан ескі үй. Ол Павлодардағы алғашқы қызмет көрсету орталығы болған. Тарихи деректерге сүйенсек, шаштаразға өңірдің тек бай бағландары ғана барған. Олардың танымалдыққа ие болғаны соншалық, кіру үшін бір жыл бұрын жазылған. Кезінде осы көшеде тұрған Артемий Деровтың өзі осы мекемеге келген болуы керек. Біз қазір сол Деров қиылысында тұрмыз. Павлодардың өлкетанушылары қаладағы тарихи мұраларды сақтап қалуға барынша күш салып келеді. Бірақ көне ғимараттардың тағдыры жергілікті атқарушы биліктің қолында. Оған қарсы тұруға қауқар жоқ. Их в разных точках города еще можно. Қаланың әр бөлігінде осы тектес 15 шақты тарихи ғимарат бар, бірақ соңғы уақытта олардың қатары сиреп барады. Мемлекет осындай нысандарды сақтап қалу үшін қорғау керек дейді. Демек сақталуы тиіс. Шын мәнінде ескі ғимараттар қиратылып жатады. Мысалы, Ливадия қонақ үйінің құлауына қанша уақыт қажет болатынын мен білмеймін, себебі оның іргесі өте мықты. Әдейі бұзбаса, өздігінен құлай қоймайды. Өлкетанушылардың айтуынша, жыл өткен сайын мемлекетпен қорғалатын сәулетті нысандардың тізімі азайып барады. Бұл жастарға аймақ тарихын танытуға кері әсерін тигізіп отыр. Қарлығаш Қасиетова, Самат Оспанов, Жеңіс Темірболат, Хабар 24, Павлодардан. Хабарымызды жалғастырамыз. Қарағандыда 3 үйдің тұрғындары эвакуацияланды. Электр сымдарына су тиіп, өрт шығу қаупі туындаған. Мәлім болғандай, Университетская көшесіндегі 3 қабатты тұрғын үйлерді су басты. Сол себепті үйлер уақытша электр тоғынан ажыратылған. Ал 36 пәтердің тұрғындарына қауіпсіз жерге баруға кеңес берілді. Қалалық әкімдіктен хабарланғандай, тұрғындардың дені туған туысының үйін паналаса, 15 адам қонақ үйге орналастырылған. Қазіргі таңда жертөлеге жиналған суды сору жұмыстары жүргізіліп жатыр.
Батыс Қазақстан облысында төтенше жағдай жарияланған аудандардан өзге елді мекендерге де қарғын судан қауіп бар. Оның ішінде Деркөл, Шежін өзендері кесіп өтетін Тасқала аудандағы ахуал алаңдатады. Тасқының алдын алу шараларына көрші облыстан құтқарушылар жұмылдырылды. Аймақтағы тілшіміз аталған ауданға барып жағдайды көріп қайтты. Жігіттер, не расслабляйтесь. Курмангалиева каналы спат болды деп. Мына муз ұстап қалып тұр. Қамыз кетеді қазір мына. Облыстың батыс бетіндегі ауданда жыл сайын қар қалың түседі. Ертерек қамданбаса, екі өзен әп-сәтте арнасынан асып кетуі мүмкін. Деркөлдің екі жағын бойлай орналасқан Тасқала ауылында тасқын қаупі биыл да төніп тұр. Мына көрші. Недостроен үйлер ғой, қосаған кірді ғой. Қар деген әлі жатыр ғой, таулар әлі келеді бұл. Қатты бір жаңбыр болса келеді. Мынадан асып кетеді, мынадан дамбы салып жақсы болды, бұрын дамбы маңын өшерге келіп тұратын су деген. Ауылдың ішінде үш бағыттан тоғысатын каналдар мен бір бөгет бар. Каналдар өзенге құяды. Гидронасандарда қазір су толассыз ағып жатыр. Былтыр арналар тазартылып, қосымша құбырлар орнатылыпты. Өткен жылдар осы бөгеттерді су көп келген кезде жыртығы фактілер болғандықтан 2021 жылы укрепление дейді. Укрепление және де қосымша сақиналар салынды, 12 сақина. Жалпы таудан келетін су осы арадан өтіп, алынып қалатын су бөгетке алынып қалады. Излишігі осымен Деркөл өзеніне барып құйылады. Облыста бір мезетте бірнеше елді мекенде табиғи апат болған кезде арнайы техника мен еңбек күшінің жетіспейтіні айқын сезілді. Аймаққа Атырау мен Маңғыстаудан құтқару жасақтары көмекке келді. Солардың жартысы Тасқала ауданына жұмылдырылған. Олар көшелерді қар суынан жедел тазарту жұмыстарын жүргізіп жатыр. Мы прибыли 2 апреля. Біз 2 сәуірде келдік. Ол кезде жағдай расымен күрделі. 400-ден астам тұрғын үй мен шаруашылық нысандарының аумағын қар суынан тазарттық. Құм толы 5000-нан астам қапшық дайындалды. Әзірге арқаны кеңге салуға ерте. Ауа райы да қолайсыз болады деп болжанып отыр. Негізгі қауіп Деркөл өзенінен төніп тұр. Ол Тасқала ауданынан бастау алып, Орал тұсынан жайыққа құяды. Жол жөнекей ешқандай өзен қосылмайды. Сондықтан басты кезекте сең мен жылғаларды жіті қадағалау маңызды. Деркөл өзенінің деңгейі сәл көтерілген, кейбір аумақтарында мұз ерімей, сең жиналып қалған. Қатты ағыс келген жағдайда кедергісіз өту үшін құтқарушылар осылай мұзды қолмен ойып жатыр. Әкімдік теңгерімінде тасқынға тосқын шараларына қажетті 12 бірлік техника ғана бар. Табиғи апат болған жағдайда шаруа қожалықтары мен кәсіпорындар жәрдем береді дейді аудан әкімі. Қаладан келетін судың көбі 90% өтті. Бүгінгі күнге жаңа қалған сулар, ерген сулар ағып жатыр. Қауіп сақтанып тұр. Сол себептен бүгінгі күнге алдын алу шараларын әлі күнге дейін жүргізіп жатырмыз. Қалған елді мекендер бойынша жағдай тұрақты. Құрылыс, жол құрылыс саласында ауданымызда істеп жатырған мекемелердің ауыр техникалары бар. Сол техникаларды біздер жаңағы дайын ұстап отырмыз. Облыста Қаратөбе, Шыңғырлау, Жәнібек, Бөрлі аудандарында төтенше жағдай режимі сақтаулы тұр. Сондай-ақ Бәйтерек, Теректі аудандарында да алдын алу шаралары жүргізіліп жатыр. Еркебас Мадияров, Болат Жарылғасов, Елдар Аюпов, Орал, Хабар 24. Семейде әлеуметтік дүкен ашылды. Қала халқы сырт және аяқ киім, ойыншықтар мен басқа да тұрмыстық заттарды осы жерге әкеліп тапсырады. Кейін қажетінше кез келген адамға 5 бұйымға дейін тегін беріледі. Игі бастаманы Жастар Семей қоғамдық қоры жүзеге асырды. Жас буын өкілдері осылайша аз қамтылған және көпбалалы жанұяларға қол ұшын созып көмектесуді жөн деп тапқан. Олар жомарт жүрек кәсіпкерлердің атсалысуымен әлеуметтік дүкен саны көбейетініне сенеді. Біз осы 2 жылдан астам осы Семей қаласы бойынша көмек көрсету жүргізіп жатырмыз. Бүгін бірінші күн жұмыс күні 50 адамдай келді, және де 250 киім таратылды бүгінгі таңда. Микеланджелоның бұған дейін белгісіз болып келген суреті Франциядағы аукционға қойылады. Ерекше лоттың бастапқы құны әзірге 33 миллион долларға жуықтайды. Мамандар бұл туындыны атақты суретші жас шағында салған деп есептейді. Бұл шамамен 15-ші ғасырдың бас кезі. Картина аукционда сатылмас бұрын әлем елдерін аралап шығады. Сапар Гонконг пен Нью-Йоркте басталады. Мен ойымша бұл сурет соңғы жылдары жария болған ең үлкен жаңалықтың бірі. Бұл картинаны Микеланджело 20 жасқа толар шағында Флоренцияда тұрған кезінде салған.
Құрметті көрермендер, әзірге айтарымыз осы. Келесі сағаттарда қайта жүздескенше.